ғалымдары мынандай жаңалық ашты: адамның намаз кезіндегі халі бұған дейін белгілі болған жай-күйлердің ешбіріне де ұқсамайды екен. Намаз адамның санасын сәбидікіндей саф етіп тазалайды. Адам намаз оқыған сайын оның ой санасы да, бүкіл ағзасы да демалады. Намаз – бұл компьютерді тоғынан ажырата сөндіріп, оны қайта қосқанмен бірдей процесс. Яғни адамның миы мен ағзасында күні бойы жиналып қалған керек емес, жағымсыз дүниелерден арылуы. Тіпті намаз оқуға жұмсалған болмашы бірер минуттың ішінде де ағза жаңарып, адамның миы демалады. Ресейлік нейрофизиологтардың ашқан жаңалығы намаздың асқынған дерттерден айықтыратындығына дәлел болады. Бүгінде бұл ұлы құлшылықтың қояншығы ауруы кезінде көмектесетіндігі белгілі болды. Намаз адам ағзасындағы микробтарды өлтіріп, есте сақтау қабілетін жақсартады. Жаратушымыздың намазға сіңірген тылсым күші жайлы айтқан кезде ғалымдардың мына бір дәлелденген жаңалығы еске түседі. Яғни суға арнайы дұға оқыған кезде ондағы микробтар да өледі. 40 күн бойы Фатиха сүресі оқылған су адамның есте сақтау қабілетін жақсартады. Бес уақыт намаздың пайдасына бұған дейін күмәнмен қараған кей ғалымдардың өздері намаздың адамға қажеттілігін ақыры мойындады. Жаратушы Хақ Тағала адамға жаңа туылған сәби кезіндегі саулығын сақтауға мүмкіндік берді. Маңдайына жазылған өлшеулі өмірін қуанышпен, шүкіршілікпен өткізуді нәсіп етті және бұған намаздың көп жәрдем тиетіні анық.